Selamat menikmati studi komputer sistem tak kerba menerjau Miss Julia. Rostare bernisra inerjau Miss Sana Julia nantau. Ikan cisra inerjau Miss Sana Julia ngebe mekanika zandara. Ikan cisra ilgirlemeli kuspalstağı inerjau Miss Julia inerjau kuşter. Törtün cisra айналмалы қозғалыстағы инерциялық емес санақ жүйелері центрден тепкіш күш кориолис күші атап көрсетілгендей ньютон заңдары тек инерциялық санақ жүйелерінде ғана орындалады инерциялық санақ жүйелерімен салыстырғанда үдей қозғалатын санақ жүйелері инерциялық емес санақ жүйелері деп аталады жалпы айтқанда инерциялық емес санақ жүйелерінде ньютон заңдары дұрыс емес алайда динамика заңдарын олар үшін де қолдануға болады ол үшін денелердің бір біріне әсер күштері мен басқа инерция күштері деп аталатын ерекше күштерді енгізу керек егер инерциялық күштерін ескерсе ньютонның екінші заңы кез келген санақ жүйесі үшін дұрыс қарастырылып отырған санақ жүйесінде дене массасының үдеуге көбейтіндісі берілген денеге әсер ететін барлық күштердің қосындысына тең инерция күштерін қосқанда F инерция күштері денелердің бір біріне әсерінен болатын F күшпен бірге денеге оның инерциялық емес санақ жүйесіндегі H' үдеу беру керек сол кезде MH' тең F плюс F инерция болады. Бұл жердегі F деп отырғанымыз MA болғандықтан, яғни A деп отырған дененің инерциялық санақ жүйесіндегі үдеуі. Онда теңдеуді қайтадан жазатын болса, MH' тең MA плюс F инерция. Инерция күштері санақ жүйесінің өлшенетін жүйесіне қатысты үдеу қозғалуымен байланысты. Сондықтан жалпы жағдайда бұл күштердің білінуінің төмендегі жағдайларын ескеру керек. Бірінші, санақ жүйесі үдемелі, ілгерілемелі қозғалған кездегі инерция күштері. Екінші, айналып қозғалатын санақ жүйесінде тыныш тұрған денеге әсер ететін инерция күштері. Үшінші, айналып тұрған санақ жүйесіндегі қозғалыстағы денеге әсер ететін инерция күштері. Енді осы күштерді жеке-жеке қарастыратын болсақ, бірінші, санақ жүйесінің үдемелі, ілгерілемелі қозғалысы кезіндегі инерция күштері. Арбашада штативке жіп арқылы массасы M шарик ілінген болса, яғни суретте көрсетілгендей, арбаша тыныш немесе бір қалыпты түйсікті қозғалған жағдайда шарикті ұстап тұрған жіп вертикаль қалыпта болады. Және P ауыру күші жіптің реакция күшімен теңгеріледі. Егер арбашаны А0 үдеумен ілгерілемелі қозғалысқа келтірсе, жіп вертикальдан кейін қарай F тең P плюс T қорытқы күш кейін қарай шарикке А0 үдеу беретіндей альфа бұрышқа ауытқиды. Осылайша F қорытқы күш арбашаның А0 үдеуі жағына қарай бағытталған шариктің тағайындалған қозғалысы үшін. Яғни шарик енді арбамен бірге А0 үдеуімен қозғалады. Яғни осы кезде F күш MG тангенс альфаға тең болады. Одан ол M А0-ге тең болады. Олай болса, бұл жерден тангенс альфа А0-дың G-ге қатынасына тең болады. Яғни бұл жердегі альфа деп отырғанымыз сондағы жіптің әуелдегі қалыптан ауытқу бұрышы. Яғни бұл арбашаның қозғалыстағы үдеуіне тәуелді болады.
Демелі қозғалыстағы арбаша мен байланысты санақ жүйесінде шарик тыныштыр. Бұл F күші оған тең және қарама қарсы бағытталған F инерция күшпен теңескен жағдайда ғана мүмкін болады. Бұл күш шарикке басқа ешқандай күш әсер етпейтіндіктен басқа емес инерция күші болып табылады. Осылайша F инерция минус ma нөлге тең болады. Инерция күшінің ілгерілемелі қозғалыс кезінде бөлінуі күнделікті құбылыстарда да байқалады. Мысалы, пойыз жылдамдық алғанда пойыз жүрісіне ілескен жолаушы инерция күші әсерінен орындықтың арқасына қарай шалқаяды. Ал пойыз тежелгенде керісінше инерция күші қарама-қарсы жаққа бағытталған, яғни пассажир отырғыш арқасынан алыстайды, немесе алға қарай жылжиды. Әсіресе бұл күштер пойыз тоқтағанда білінеді. Яғни пойыз тоқтаған кезде адам алға қарай ұмтылады. Инерция күштер космос кораблін ұшырғанда және тежегенде пайда болады. Екінші бұл айналып тұрған санақ жүйесінде тыныштырған денеге әсер ететін инерция күштері. Суретте көрсетілгендей диск, оның центрі арқылы өтетін вертикаль осьті омега бұрыштық жылдамдықпен, яғни омега тұрақты бір қалыпты айналсын дейік. Дискіде оның айналу өсінен әртүрлі қашықтықтарда маятниктер қойылған болсын, яғни суретте көрсетілгендей. Жіптерге массасы М шарик ілінген. Маятниктердің дискімен бірге айналған кезінде шариктер вертикальдан қандай да бір бұрышқа ауытқиды, яғни суретте көрсетілгендей. Диск тұрған бөлмеден бөлмемен байланысқан инерциялық санақ жүйесінде шарик радиусы R шеңбер бойымен айналады, яғни суретте көрсетілгендей. Айналып тұрған шарик центрінен айналу осіне дейінгі ара қашықтық. Яғни, демек, оған дискінің айналу осіне перпендикуляр бағытталған F тең M омега квадрат R күші әсер етеді. Ол P ауыру күшімен T жіптің керілу күшінің тең әсерлі күші болып табылады. Яғни F тең P плюс T. Жаңа айтып өткенімізде P бұндағы ауыру күші, T жіптің керілу күші. Шарик қозғалысы тағайындалғанда F тең mg тангенс альфаға тең болады. Бұдан тангенс альфанан және ол m омега квадрат r-ге тең болады. Жаңа айтып кеткенімізде. Олай болса, өрнектің екі жағынан да массалар қысқарады. Тангенс альфаны табатын болса, омега квадрат r бөлінген g-ға тең болады. Яғни маятник жіптерінің ауытқуы шарик центрінен айналу осіне дейінгі R қашықтық неғұрлым үлкен және омега бұрыштық жылдамдық үлкен болса, соғұрлым үлкен болады. Айналып тұрған дискімен салыстырғанда шарик тыныштыр. Бұл F күші оған тең және қарама қарсы бағытталған F C инерциялық күшпен тең теңескен жағдайда мүмкін болады. Шарикке ешқандай басқа күштер әсер етпейтіндіктен центрден тепкіш инерция күші деп аталатын FC күші жіптің айналуы осінен горизонталь бойымен бағытталған және ол минус m омега квадрат r-ге тең болады. Центрден тепкіш инерция күші әсеріне бұрылатын жерде қозғалыстағы транспорттағы жолаушылар жоғарғы пилотажды фигураларды орындағанда ұшқыштар сезе алады. Центрден тепкіш инерция күштері барлық центрден тепкіш механизмдерде пайдаланылады. Мысалы, насостарда, сепираторларда, тағы басқа да олар үлкен мәнге жетеді.
машиналардың шапшаң айналатын детальдарын жасағанда центрден тепкіш инерция күштерін теңгеретін арнайы шаралар алынады. Үшінші формуладан айналып тұрған санақ жүйесінде айналу осінен радиус бағытында денеге әсер ететін центрден тепкіш инерция күштері санақ жүйесінің айналуының омега бұрыштық жылдамдығына және R радиусқа тәуелді екені шығады. Бірақ дененің айналыстағы санақ жүйесіне қатысты жылдамдығына тәуелді емес. Демек, центрден тепкіш инерция күші айналып тұрған санақ жүйесінде айналу осінен шекті қашықтықта тұрған барлық денелерге олар бұл жүйеде тыныш тұрма, әлде оған қатысты қандай да бір жылдамдықпен қозғалама осыған тәуелсіз әсер етеді. Үшінші, айналып тұрған санақ жүйесінде қозғалатын денеге әсер ететін инерция күштері. Массасы М шарик бір қалыпта айналып тұрған диск радиусы бойымен V' тұрақты жылдамдықпен қозғалсын. Бұл жерде V' тұрақты және омега да тұрақты. Сонымен қатар V' пен омега өзара перпендикуляр орналасқан, яғни экрандағы суретте көрсетілгендей. Егер диск айналмаса, радиус бойымен бағытталған шарик радиал түзу бойымен қозғалып, анық нүктесіне келеді. Егер дискіні стрелкамен көрсетілген бағытта айналдырса, яғни сағат тілінің бағытымен, онда ОВ қисық бойымен домалайды және дискіге қатысты V' жылдамдыққа перпендикуляр күш әсер еткенде жылдамдығы бағытын өзгертеді. Бұл шарикке V' жылдамдыққа перпендикуляр күш әсер еткенде мүмкін болады. Шарикті айналып тұрған дискіде радиус бойымен домалауға мәжбүр ету үшін шарик үйкеліссіз бір қалыпты түсу сықты қозғалатын диск радиусы бойымен қатаң бекітілген стержінді пайдаланамыз. Шарик ауытқу кезінде стержін оған қайсы бір F күшпен әсер етеді. Дискімен салыстырғанда айналып тұрған санақ жүйесімен шарик бір қалыпты түсу сықты қозғалады. Оны F күштің шарикке түсірілген V' жылдамдыққа перпендикуляр FK инерция күшімен теңгерілетіндігімен түсіндіруге болады. Бұл күш кориолистік инерция күші деп аталады. Француз физигі Кориолис есіміне берілген. Және ол FK 2m V' пен омега векторларының векторлық көбейтіндісіне тең болады. FK векторы V' жылдамдығы және санақ жүйесінің омега айналу жылдамдығы векторларына перпендикуляр Оңпинг ережесіне сәйкес. Кориолис күші тек айналып тұрған жүйеге қатысты қозғалыстағы денеге ғана әсер етеді. Сондықтан жердегі байқалатын көптеген құбылыстар осы күштердің әсерімен түсіндіріледі. Мысалы, егер дене солтүстік жарты шарда солтүстікке қарай қозғалса, оған әсер ететін кориолис күші төртінші өрнектен шығатындай қозғалыс бағытымен салыстырғанда оңға қарай бағытталады. Яғни шығысқа қарай бір қатар ауытқиды. Егер дене солтүстікке қарай қозғалса, кориолис күші қозғалыс бағытына қарағанда оңға қарай әсер етеді. Яғни дене батысқа қарай ауытқиды. Сондықтан солтүстік жарты шарда өзеннің оң жағалауының анағұрлым күшті шайылуы байқалады. Темір жолдың оң жақтағы рельстері сол жақтағыға қарағанда тез тозады. Аналогиялы түрде оңтүстік жарты шарда кориолис күші қозғалыс бағытына қатысты солға қарай бағытталатынын көрсетуге болады. Кориолис күші әсерінен жер бетіне құлайтын денелер шығысқа бұрылады. Яғни 60% пайыздық ендікте, 60 градустық ендікте бұл ауытқу 100 метр биіктіктен құлағанда 1 сантиметрді құрайды. Кезінде жердің айналуының дәлелі болған.
Фуко маятнигінің қалпы Кориолис күшімен байланысты. Егер бұл күш болмаса, жер бетіне жақын жерде тербеліп тұрған маятниктің тербелу жазықтығы өзгермей қалған болар еді. А Кориолис күшінің әсері тербеліс жазықтығының вертикаль бағытты айналуына әкеледі. Бірінші формуладағы F – инерция. Мазмұнын аша отырып, инерциялық емес санақ жүйесі үшін динамиканың негізгі заңын аламыз. Яғни MA штрих тең F плюс FU плюс F центрге тартқыш плюс FK. Мұндағы инерция күштері 2-4 формулалармен берілген. Инерция күштерінің денелердің өзара әсерлесуінен туындамайтына, санақ жүйесінің үдемелі қозғалысынан болатынына тағы бір назар аударайық. Сондықтан олар Ньютонның үшінші заңына бағынбайды, өйткені қандай да бір денеге инерция күші әсер етсе, онда берілген денеге түсірілетін қарсы әсер күші болмайды. Механиканың негізгі екі қағидасына сәйкес, яғни үдеудің күштің әсерінен болатыны, ал күш әр уақытта денелердің өзара әсерінен болатындығы бір мезгілде орындалмайды. Инерциялық емес санақ жүйесінде тұрған кез келген денелер үшін инерция күштері сыртқы болып есептеледі. Демек, бұл жерде тұйықталған жүйелер жоқ. Бұл инерциялық емес санақ жүйелерінде импульстің энергияның импульс моментінің сақталмайтынын білдіреді. Осылайша, инерция күштері тек инерциялық емес санақ жүйелерінде әсер етеді. Инерциялық санақ жүйелерінде мұндай күштер болмайды. Енді бүгінгі сабақтың бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ. Қандай санақ жүйелері инерциялық емес деп аталады? Екінші сұрақ. Инерция күштерін қарастыру қашан және неліктен қарастыру қажет? Үшінші. Инерция күштері дегеніміз не? Төртінші сұрақ. Инерция күштерінің инерциялық емес жүйелерге әсер ететін күштерден айырмашылығы неде? Бесінші. Центрден тепкіш инерция күші мен Кориолис күші қалай бағытталған? Олар қай уақытта бөлінеді? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.